Ассалаум алейкум. 12 айдың султаны саналатын Рамазан айының берекелігін баршамыз ерекше сезініп жүрміз. Жақсылық жасауға асығып жүрген халықтың ниеті, бір-біріне деген ыстық ықыласы жан жадыратады. Бұл айда өзін мұсылман санайтын әрбір азамат Рамазан айын құрметтеп, тыйымдарынан сақтанады. Рамазан айы адамдарды сабырға үйретеді. Қоршаған ортаны, қоғамды сыйлауға үйретеді. Осы Рамазан айы келерден бұрын, Рамазан айында кез келген қоғамдық орында жүрсеңіз, тіпті дүкенде жүрсеңіз, автобусқа отырсаңыз, адамдардың бір-біріне деген ілтипатын байқайсыз, кішіпейілділігін байқайсыз. Бұрынғыдай әгі жұлқынып, жұлынып, немесе шапшып тұрған адамдардың өзі кәдімгідей бір тәубесіне келіп қалғандай әсерде боламын. Негізі Рамазан айы ораза ұсталады ғой. Бұл ораза адамның тек аштықпен ғана сынау емес, көзіне де ораза, тіліне де ораза, ойына да ораза. Себебі деген ойы бұзылған адамды, көзі бұзылған адамды емдеудің жалғыз жолы осы ораза деп айтылады. Жақсылыққа бастаудың жолы осы Рамазан айында тұр, сондықтан да адамдар бір-біріне осылайда кешіріммен қарап, бір-біріне өткен бір қателік кемшіліктер болса сол үшін кешірім беріп, бір-бірін ренжіткен сәттер болса сол үшін татуласып жаса, ол нұр үстіне нұр деп айтуға болады. Халық дұрыс айтады. Алланың құдіретімен санамыз жаңғырып, бір-бірімізді кешіріп, мейірім тасып жатқанда ауыз біршілігіміз нығайып жатыр. Осы айда жасап жатқан ізгі амалдарымызды одан әрі тіпті өмір бойы жалғастыра беру қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Жалпы, мынау мұсылман қауымы діні мысалға тіліне мықты халықтар, ол қашанда өзінің ұрпағының жақсы болып өсуіне өсуін қалайды. Сондықтан да енді әр күнде ол жасалған осы игілікті істерді жалғастырып, бір аймен ғана шектеліп қалмай, мысалға жаңағы жоқ жітіктерге көмек беру, түрлі апатты жағдайлардан орын алып жатқан мынау апатты жағдайлардан жапа шеккендерге қолғабыс ету өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені адамдар бір-біріне жақсылықты үнемі жасап тұрса, үнемі бір-біріне қайырымды болса, үнемі бір-біріне мейірімді болса, ешбір жамандық атаулыдан ада болар еді. Негізінде қасиетті айда бойымызға сіңірген қуатты пайдаланып, рухани тамырымызды нығайтуға, сананы жаңғыртуға жұмсасақ, талай мәселелерді шешер едік. Рақымдылық, мейірбандылық арқылы қоғамда белең алып бара жатқан қатыгездікті жеңер едік. Соның барлығын айтудың ретін тапқан елбасының үлкен мақаласына ризашылықпен бас июге болады. Қазір көпшілік айтып жатыр, үлкен мүмкіндіктер беру керек екендігін осы рухани жаңғыру атты мақаладағы. Қазақ халқының бір кездегі жаңғырған санасын келешке қарай бастайтын мақала деп ойлаймыз. Сондықтан ондағы рухани жаңғыруда айтылды. Ол рухани жаңғыру тек қана біздің күнімізбен ғана шектелмеу керек, келешек күнімізге жалғасын табу керек. Ол үшін ұрпақты, жас ұрпақты, өскелең ұрпақты жақсы тәрбиемен, өнегелі өсиетті үлгілі істермен ғана тәрбие аламыз деп ойлаймын. Мейірімді болсаң, басқаға қиянат жасамасаң, басқаның мүлкін алмасаң, өзіңнің жан жағында елді сыйласаң, туған жеріңді сыйласаң, ұрпағыңды, атаңды қадір тұтсаң, онда әрине бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Өздеріңіз білесіздер, дін мәселесі деген біздің рухани байлығымыздың бір тарағы болып саналады. Мемлекет бұған өте үлкен көңіл бөліп отыр. Әдейілеген мінекей қазір министерство құрылды. Көмектесу үшін, қарау үшін, ретке келтіру үшін мемлекет болғаннан кейін мемлекеттің ішіндегі жасалып жатқан жұмыстың әр тарағы тәртіпті болу керек. Ол болмаса мемлекетте болмайды. Сондықтан сіздерге деген артатын жауапкершілік өте үлкен болады. Біз өзіміздің дәстүрлі рухани тамырымызды нығайта отырып, санамызды жаңартуға керектігін мен жақында статья жаздым. Біздің патриоттығымыз, отан сүйгішіміз, елдің ішіндегі сыртындағы тыныштық болашағымыз болып саналады. Сол болашаққа бәріміз бірігіп жұмыс істеу керек. Мейірімді болайық. Кезек қорытынды жаңалықтарында.